Кеш жарық қымбаты көрермендер, эфирде жаңалықтардың арнайы шығарылымы сіздермен бірге Богдан Петров. Бүгін солтүстік Қазақстан облысында 70 ауылдық округ пен бір аудандық маңызы бар қала әкімін сайлауы өтті. Үміткерлердің саны 218 адам, соның 12-сі Мамлют ауданында тіркелген. Сайлау учаскесінің ашылуында болған әріптесім Майгүл Сейілбек баяндасын. Тәуелсіз Қазақстан тарихында ауыл әкімдерін алғашқы рет халық сайлайды. Бұл ел үшін маңызды оқиға. Солтүстік Қазақстан облысының 13 ауданының тұрғындары бүгінгі күні 70 ауылдық округпен бір қаланың әкімін таңдайтын болады. Дәл қазір біз Мамлют қаласында орналасқан нөмірі 324-ші сайлау учаскесіндеміз. Бұл сайлау учаскесінде 1610 адам тіркелген. Солардың бесеуі бүгін алғашқы рет өз таңдауларын жасайтын болады. Сайлау учаскесінде барлық санитарлық талаптар сақталған. Сайлаушылардың есік алдында дене қызуы тексеріліп, медициналық маскамен бір реттік қолға беріледі. Тіпті еліміздегі жағдай ескеріліп, арнайы медициналық кабинетте жабдықталған. Егер келушілердің бірі өзін нашар сезінсе, дәрігер көмегіне жүгіне алады. Таңғы 7-ден бастап дауыс беруге келген тұрғындарында қарасы қалын болды. 18-ге қаңтар айында толған Кристина Нажмутдинованың бірінші рет сайлауға қатысуы. Дауыс беруге ол өз отбасымен бірге келген. Бойжеткен замандастарында маңызды іс-шараға бей-жай қарамауға шақырды. Ощущение какой-то счастья. Мен Мамлют қаласында туып өстім. Туған жерімнің өсіп өркендегенін қалаймын. Менің ойымша, өз әкімімізді сайлай алатынымыз үлкен бақыт. Біздің тұрмысымыз тікелей олардың жұмысына байланысты ғой. Жақсы жағдай жасалу үшін сол жұмысты атқаратын әкімді сайлаймыз. Отбасымыз бен үміткерлердің барлығымен кездесіп, олардың сайлау алды бағдарламаларымен таныстық. Әрине, жоспарлары жақсы. Кім жеңсе де халыққа берген уәделерін ұмытпай орындаса екен дейміз. Жалпы Мамлютка қаласына әкім болуға бір үміткер Нұр Отан партиясынан қалған екеуі өзін өзі ұсынғандар. Мәселен, Екатерина Мустафина үш кандидаттың да сайлау алды бағдарламасымен жақсы таныс. Мектепте еден жуушы болып жұмыс істейтін келіншек Мамлюткада 20 жылға жуық уақыт бойы тұрып келеді. Сол себепті мұндағы адамдардың тұрмыс-тіршілігі мен проблемаларын жақсы біледі. Әйелдің сөзінше жаңа сайланған әкім ең алдымен қала ішілік жол және су мәселесіне басты назар аударуы тиіс. Я сегодня впервые пришла на выборы акима. Қала әкімін өзіміз сайлай алатынымызға қатты қуаныштымыз. Мұндай мүмкіндік күнде беріле бермейді. Барлық сайлаушыларды осы науқанға қатысуға, кемел болашағымызды таңдауға, атсалысуға шақырамын. Жалпы қаламыз жылдан жылға көркейіп келеді. Сонда да әлі де шешілуі тиіс мәселелер баршылық. Мәселен, кей көшелерде жолдың сапасы нашар. Оларды жөндесек дейміз. Конституциялық құқығын пайдаланып, сайлау учаскесіне таңсәріден келіп дауыс бергендердің бірі Василий Целуйко. 55 жылдан бері Мамлютка қаласында тұратын қария жастар үшін қолайлы жағдай жасалса екен дейді. Себебі болашақ солардың қолында. Избирательный. Ең алдымен жерлестерімді бүгінгі мейраммен құттықтағым келеді. Бұрын әкімді аудандық мәслихат депутаттары тағайындаса, бүгін халық өз әкімін өзі сайлайды. Бұл өте жақсы. Әрине, бұған дейін қаламызда бірқатар шаруа тыңдырылды. Алайда мұнымен тоқтауға болмайды. Керісінше, осы жаққа жастардың келіп тұрақтау үшін жағдай жасау керек деп есептейік. Осылайша ғана Мамлютка әрі қарай өсіп көркейе бермек. Бірінші мектеп гимназиясында орналасқан 324-ші сайлау учаскесіне таңғы сағат 7-ден кешкі 20:00-ге дейін 1610 сайлаушы келіп дауыс бермек. Учаскелік сайлау комиссиясының төрағасы Ғалихан Бүрекбаевтың сөзінше, әсіресе зейнеткерлер мен жастар өте белсенді. Біздің сайлау учаскесінде 1610 сайлаушы бар. Олар бәрі білет, қашан қайда жұмыс істейтін. Сағат 7-ден, таңертең 7-ден 28 кешкі 8-ге дейін сайлау өтеді. Біз сенеміз, халық келеді деп. Сайлауға бәріміз дайындық, жасадық. Бұдан бөлек аудан бойынша 154, ал қалада 116 адам денсаулығына байланысты үйлерінде дауыс береді. Солардың қатарында Камалетдиновтар отбасы да бар. 80-нің сеңгіріне шыққан ерлі зайыпты тыл еңбеккерлері. Сол себепті бұл жандарға көрсетілетін құрмет те ерекше. Народ выбирает, голосуем. Халқы әкім таңдау құқығы берілгені өте жақсы. Осылайша заманауи әрі бәсекелестікке қабілетті мемлекет құрудың жаңа баспалдағын аттаймыз деген ойдамын. Құдайға шүкір, біз бүгінгі күнге дейін тек жақсылық көрдік. Енді қартайғанда бір ғана өтінішім бар. Үйімнің алдындағы терек ағашын кесіп берсе екен деймін.
Надеемся, что они будут добросовестны. Өміріміз өте жақсы. Енді жағдай жастарға жасалса екен. Осылар осында қалып, тамырларын тереңге жайса дейміз. Жалпы Мамлют ауданында үш ауылдық округ әкімі және бір қала әкімі сайланады. Ауданда барлығы 10 сайлау учаскесі жұмыс істеп жатыр. Оның төртеуі Мамлютка қаласында. Бұл жерлерде 7000-ға жуық сайлаушы дауыс береді. Большой процент избирателей приходится на город Мамлютка. Сайлаушылардың ең көбі, яғни 5366 адам Мамлют қаласына тіркелген. Әкім болуға 12 адам үміткер. Соның төртеуі Нұр Отан партиясынан. Және сегізі өзін-өзі ұсынғандар. Бүгінгі науқанға аудан тұрғындары 100% қатысады деген үміттеміз. Ал бұл нөмірі 325-ші сайлау учаскесі. Мұнда 1019 сайлаушы келіп өз таңдауларын жасайды. Алғашқы 2 сағат ішінде келушілер саны 20%-ді құрады. Погоденко дорога. Сайлауға қатысуымыз қажет. Бұл біздің конституциялық құқығымыз. Біздің мойнымызға жүктелген жүк ауыр. Біздің басты міндетіміз парасатты, әділ, іскер әрі патриот азаматты таңдау. Сайлаудың әділ әрі ашық өтуін әр учаскедегі байқаушылар назарда ұстап отыр. Олар таңғы сағат 7-ден сайлау учаскесі ресми жабылғанға дейін қадағалайтын болады. Люди приходится у нас с самого утра голосовать. Ауыл тұрғындары кешкі сағат 8-ге дейін өз таңдауын жасайлады. Алдын ала қорытынды сағат 22:00-де белгілі болмақ. Майгүл Сейілбек, Райынбек Биғожаев, арнайы шығарылым үшін. Қызылжар ауданы Вагулин ауылдық округінің 1043 тұрғыны бүгін өз таңдауын жасады. Ауылдық округ әкіміне 3 адам үміткер. Екеуі Нұр Отан саяси партиясына мүше болса, біреуі өзін-өзі ұсынған. Ауыл тұрғындарының сайлаудан күтері көп, сол себепті олар белсенділік танытып, дауыс беруге асықты. Сайлау учаскесінде болған әріптесім тақырыпты жалғастырсын. Мемлекет басшысы 2020 жылдың 1-ші қыркүйегіндегі жаңа жағдайдағы Қазақстан іс-қимыл кезеңі атты Қазақстан халқына жолдауында ауыл әкімін тікелей сайлауды қолға алу қажеттігі туралы айтқан болатын. Міне, бүгін 2021 жылдың 25-ші шілдесі күні ауыл әкімдерінің сайлауы өтіп жатыр. Дәл қазір біз Вагулино елді мекеніндегі 278-ші сайлау учаскесіндеміз. Конституциялық құқықтарын пайдалануға келген халық белсенділігін аса атап өткен жөн. 278 избирательный участок. 278 сайлау учаскесінде 444 сайлаушы тіркелген. Таңғы 7-ден сағат 10-ға дейін 60-тан аса адам келіп өз таңдауларын жасады. Біздің ауыл тұрғындары бұл іске аса жауапкершілікпен қарайды. Сондай-ақ эпидемиологиялық жағдайға байланысты келушілердің дене қызуы тексеріліп, медициналық маска болуын талап етеміз. Вагулино ауылдық округіне 4 ауыл қарайды. Ол Вагулино, Кустовое, Красноярка және Краснояр. Бұл ауылдарда жалпы 1635 тұрғын болса, оның 1043-ы дауыс бере алатындар. Біздің ауылда су да, жол да бар. Ауылдағы үйлердің тең жартысына су кіргізілген. Енді осы жұмыстарды әрі қарай алып кететін жақсы адам сайланса екен деймін. У нас, в принципе, в селе очень большая инфраструктура работает. Ауылдың инфрақұрылымы жақсы дамыған. Мәдениет үйі, медициналық пункт, мектеп бар. Осындай жағдайдың арқасында жыл сайын халық саны да артып келеді. Дороги бы не мешало, конечно, поправить. Вагулино ауылының ішіндегі жол жаңартылса ғой деймін. Осы мәселенің шешімін тауып беремін деген үміткерге дауыс бердім. Вагулино ауылдық округінің әкіміне 3 адам үміткер. Оның екеуі Нұр Отан саяси партиясының мүшесі және біреуі өзін-өзі ұсынған. Жанбота Естайқызы, Әділ Нұржанов, арнайы шығарылым үшін. Налобина, Гайдукова, Николаевка және Дубровная. 1000-нан аса халқы бар Налобина ауылдық округінде 2 сайлау учаскесі жұмыс істеген. Солардың бірінде болған әріптесінің бейнематериалына назар аударайық. Таңсәрден ауылдық округ тұрғындары екіге бөлініп, Налобина, Гайдукова және Николаевка ауылдарының тұрғындары нөмір 293-ші, ал Дубровна елді мекенінің адамдары нөмір 294-ші сайлау учаскесінде дауыс беріп жатыр. Ауылда шешімін таппаған мәселелер бар, дейді налобиндіктер. У нас, конечно же, проблема с дорогой там. Бүгінгі таңда шешілмей тұрған жол мәселесі бар. Налобина ауылына апаратын жолдың тозығы жеткен. Жыл сайын бірнеше шақырымнан жөнделіп келеді. Жаңа әкім бұл істі аяғына дейін жеткізеді деп сенемін. Жалпы енді халық өз таңдауын жасап, ауыл әкімін сайлай алатындығын естігенде қатты қуандым. Елді мекен тұрғындары өзі танып білетін адамды таңдаса, біраз проблемалардың басы бірден қайырылар еді. Для нас, для стариков. Ауылда егде жастағы адамдар көп. Барлығы аудан орталығындағы дәрігерге барып көрінеді. Ыңғайсыз. Ауылымызда медициналық пункт те, дәрігер де жоқ. Биыл алғаш рет ауыл әкімдерін тікелей халық сайлайды. Қызылжар ауданы Налобина ауылдық округінің әкімі лауазымына 3 адам үміткер. Нөмір 293-ші сайлау учаскесінде 677 сайлаушы тіркелген. Сағат 11-ге дейін өз таңдауын
жолын жасаған адамдардың саны 300-ге жуықтады. Время еще раннее. Таңғы сағат 6-дан жұмысымызды бастап, байқаушылар мен комиссия мүшелерін қабылдадық. Содан соң Қазақстан Республикасы әнұранын шырқалып, сайлау учаскесінің жұмысын ашық деп жарияладық. Адамдар белсенділік танытып, азаматтық ұстанымдарын көрсетіп жатыр. Нөмір 293-ші сайлау учаскесіне тіркелген мүмкіндігі шектеулі немесе денсаулығына байланысты келе алмаған 29 адам таңдауын өз үйінде жасамақ. Жанбота Естайғызы, Әділ Нұржанов, арнайы шығарылым үшін. Бүгін солтүстік қазақстандықтар 70 ауылдық округ және Мамлютка қаласының бір әкімін таңдады. 61 әкім толық мерзімінің аяқталуына байланысты, 10 әкім мерзімінен бұрын қызметтен кетуіне байланысты сайланады. Барлығы 174 сайлау учаскесінде дауыс беруді 348 бақылаушы және 174 мобильді капитан қадағалайды. Ауылдық деңгейдегі әкімдерді сайлауға облыстың 218 елді мекенінің 60-ынан астам тұрғыны тізімге енген. Ауыл әкімдерін сайлау бұл ауыл халқына өте маңызды, себебі бұл өздерінің сол жердегі проблемаларын жақсы білетін тұрғындар, кандидаттар сол жердегі қатысып жатқан. Яғни осы сайлау барысын демократиялық түрде, ашық түрде және легитимді түрде өтеді деген үміттеміз. Яғни бұл да бір президенттің мына халықтың құлақ асатын концепциясын жүзеге асыру барысында және де нақты бір демократиялық көріністердің бастауы болатынына сенімдіміз. Аққайын ауданында 10 ауылдық округтің тұрғындары ауыл әкімінің сайлауына қатысты. Кандидаттар саны 30, оларға 9000-нан астам сайлаушы дауыс берді. Арна тілшілері Астраханка ауылдық округіне барып, сайлаушылармен тілдесті. Бұл Аққайың ауданына қарасты Астраханка ауылындағы нөмір 97-ші сайлау учаскесі. Мұнда науқан таңғы сағат 7-де басталған. Бірнеше сағаттың ішінде 250-ден астам тұрғын өздерінің таңдауларын жасады. Олардың арасында алғаш рет дауыс беріп отырған азаматтар да бар. Стабильно, как бы люди идут, голосуют. Впервые у нас в Казахстане. Тұрғындар жауапкершілікпен қарап, арасы үзілмей бірінен соң бірі сайлауға келіп жатыр. Бұл жолғы сайлау ерекше. Өйткені азаматтар өз әкімдерін өздері таңдайды. Үш кандидат бар. Сайлау барлық ереже талаптарға сай өтіп жатыр. Астрахан ауылдық округінің құрамына екі ауыл кіреді. Бірі осы Астрахан болса, екіншісі Қаратұмар. Халқының саны 1000-нан асып жығылады. Тұрғындар әкім болуға лайықты деген кандидатқа дауыс бермек. Каждого своё мнение. Әркімнің өз пікірі бар, сондықтан әркім өзі қалаған кандидатқа дауыс беруге құқылы. Өйткені тәуелсіз мемлекетте өмір сүріп жатырмыз. Барлық кандидаттар ауылдағы проблемаларды біртіндеп шешуге уәде етті. Алдағы уақытта көре жатармыз. Мен дауыс берген үміткер сайланған жағдайда сөзінде тұрады деп сенемін. Бұл науқанға ауылдық округ халқы өте бір жауапкершілікпен қарайды, сондықтан да таң сәріден келіп өздерінің таңдауларын жасауда. Жалпы сайлаушылардың саны 700-ге жуықтайды. Сайлау комиссиясы мүшелерінің айтуы бойынша науқан нәтижесі ертең түске дейін белгілі болмақ. Ауылда сайлау учаскесіне келе алмайтын 45 азамат тұрады. Сайлау комиссиясының мүшелері олардың үйіне барып, маңызды таңдау жасауына көмектесеміз деп отыр. Нұрсұлтан Тілектесов, Рустам Тілеужанов, арнайы шығарылым үшін. Аққайың ауданына қарасты Лесной ауылдық округінің тұрғындары осы жолғы сайлауды өте белсенділік танытты. Сайлаушылар учаскелерге түске дейін келіп, өз таңдауларын жасады. Тілшіміз Тарқатып айтсын. Бұл құрамына дайындық және Лесной елді мекендері кіретін Лесной ауылдық округі. Халық саны 180-ден асады. Ауыл тұрғындары жергілікті шаруа қожалықтарында еңбек етеді. Тұрмыс жағдайлары жаман емес. Бірақ халық жаңа сайланатын әкімнен оң өзгерістер күтеді. Лесной ауылдық округіндегі сайлаушылардың жалпы саны 106, олар бүгінгі науқанға өте белсенді қатысуда. Өйткені бірнеше сағаттың ішінде сол 106 азаматтың 104-і келіп өз таңдауларын жасап үлгерген. Қазір міне соңғы қалған екі азамат дауыс беруге келіп отыр, солармен тілдесіп көрейік. Бүгінгі сайлау ол өте маңызды науқан. Бүгін мен өзім таңдауымды жасадым және бұл әкімімізді таңдау ол өзіміздің болашағымызға өте маңызды және біздің алда келе жатқан балаларымызға болашағы зор болады деп ойлаймын. Бұл енді маңызды науқанды өз таңдауын таңдадым мен. Сайлауға үш кандидат түсіп отыр. Қазіргі сайлау комиссиясы ережеге сай жұмыс істеп жатырмыз. Таңертең сағат 7-де біз жұмысымызды бастадық. Әнұраннан бастап соны ережелермен тағы бір таныстырылып, 106 бізде дауыс беруші бар. Барлығы өте ұйымдастырылды жақсы. Сайлау комиссиясы әртүрлі салада еңбек ететін 5 адамнан құралған. Науқан әділ өту үшін байқаушылар жұмыс істеді. Бейнебақылау камераларда орнатылған. Нұрсұлтан Тілектесов, Рустам Тілеужанов, арнайы шығарылым үшін.
Облыста ауыл әкімдерінің сайлауында заң бұзушылықтар тіркелген жоқ. Өңірлік коммуникациялар қызметінде ауыл әкімдерінің сайлау барысы жайында брифинг өтті. Жауапты тұлғалар өз саларына қатысты ақпарат берді. Тілшіміз тарқатсын. Облыста ауыл әкімдерінің сайлауы 218 елді мекенді қамтыды. 60 мыңнан астам адам дауыс беріп, 70 ауылдық округ пен аудандық маңызы бар Мамлют қаласына әкімді таңдады. Солтүстік Қазақстан облысы сайлау комиссиясының төрағасы Тілеген Қаскеннің айтуынша, сағат 16:00-де өңірдегі сайлаушылардың 70% өз таңдауын жасады. Айыртау ауданында 3224 сайлаушылар, немесе 73.07%. Ақжар ауданында 689 сайлаушылар, немесе 73.14%. Аққайын ауданында 6953 сайлаушылар, немесе 76.66%. Есіл ауданында 6410 сайлаушылар, немесе 67.22%. Жамбыл ауданында 3827 сайлаушылар, немесе 73.85%. Сайлау учаскесінде санитариялық талаптар қатаң сақталған. Әрғайсында медициналық қызметкерлер кезекшілік атқарды. Ауылдық округтердің әкімдерін сайлауды ұйымдастыру және өткізу кезінде коронавирус инфекциясының таралуын алдын алу мақсатында сайлау процесінің барлық қатысушыларына біріншіден бір рет қолданылатын медициналық немесе қорғаныс бетперде кию режимін қатаң сақтауға шақырамыз. Яғни бетперде мұрынды, ауызды және екті толық жабуы тиіс. Қолды дезинфекциялау үшін антисептикалық құралдарды пайдалануға шақырамыз. Және де адамдар арасында әлеуметтік арақашықтықты сақтау, яғни арақашықтық кемінде 1,5-2 метр болуы тиіс. Брифингке қатысқан Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаменті бастығының міндетін атқарушы Қанат Айтбаевтың айтуынша, бұл күндері полиция қызметі күшейтілген тәртіпте қызмет атқаруда, жағдай бақылауда. Осы уақытқа дейін заң бұзушылықтар тіркелген жоқ. Нұрсұлтан Тілектесов, Ақерке Қабикеева, арнайы шығарылым үшін. Дауыс беру аяқталды. Сайлау нәтижелерін ертең жаңалықтардан көре аласыздар. Ал менің айтатыным бүгінге осы. Арнамыздан алыстамаңыздар.